Мемлекет башысы Әділетті Қазақстанның экономикалық бағдары атты Қазақстан халқына жолдауында Әділетті Қазақстанды құрамыз десек, саяси экономикалық реформа жасау жеткіліксіз. Ең бастысы қоғамдық сана, азаматтардың ниеті өзгеру керек. Әркім отаншыл, білімпаз, еңбекқор, тәртіпті, адал, әділ, меншіл, әрі жанашыр болса, алынбайтын асу жоқ. Абайдың толық адам ілімімен бастау алатын адал азамат тұжырымдамасының түпкі мәні осы деген еді. Қоғамдық сананы қалай өзгертеміз? Бұл бағытта бүгінде жұмыс жолға қойылған ба? Осы сұрақтарды Алдаспанның бүгінгі еркін алаңда талқылаймыз. Армысыз қымбатты көрермен, эфирде Алдаспан телехабары және менің жүргізушісі Сайгүл Семейхан. Бүгінгі тақырыбымыз адал азамат. Дәл осы тақырып төңірегінде ой бітетін студия сарапшыларымен таныс болыңыздар. Махмұт Мамырбекұлы, философия ғылымдарының кандидаты, профессор, қош келдіңіз аға. Рахмет. Аман Қапанұлы, тарих ғылымдарының кандидаты, Зәуре Қобыланова, белсенді, және Күнайхан Оразаева, студент. Студияға қош келдіңіздер. Бүгін өзекті тақырыптардың бірі адал азамат деген тақырыппен бүгінгі хабарымызды бастайық деп отырмыз. Барлығымызға белгілі, 2023 жылдың 1 қыркүйегінде мемлекет басшысы өз жолдауын жариялады халыққа. Оның ішінде жаңа экономикалық реформа жасау бізге жеткіліксіз, ең алдымен қоғамдық сананы түбегейлі өзгертуіміз керек деді. Бұл қандай сана аға? Жалпы ұрпақ тәрбиесі бір күннің емес, ол ғасырға созылатын үздіксіз жүретін үрдіс болып табылады. Сондықтан президенттің тек жолдау аясында емес, тәрбие мәселесі тәрбиесінен басталады дейді. Дүниеге шығып келген күннен бастап баласын ата да, әке де, ана да тәрбиелі бол балам деп айтады. Ата тандырып сүйек сындырма дейді. Мына осы сөздердің астарында үлкен бір терең философиялық мән жатыр. Бүгін ұрпақ ол ертеңгі қоғам белсендісі, ертеңгі қоғамның бүкіл құрушысы. Сондықтан жаңағы тәрбие мәселесінде біздің ең алда қойған мақсатымыз ұрпақ тәрбиелеу, адам мәселесі. Қай қоғамда болмасын, адам мәселесі бірінші орынға қойылған. Өткен ғасырда да бүгінгі күнде адами құндылықтарды қалыптастыру күн тәртібіне түскен жоқ, үздіксіз жүретін процесс. Алаш қайраткерлері айтқандай, жаңағы тәрбиесіз білім еш уақытта ол мағынасы болмайды. Кез келген білімнің бірінші кезекте тәрбие мәні болу керек. Мектеп ұстазы, жоғары оқу орындарының оқытушылары аудиторияға кіргеннен бастап мәселені әрбір дәрісті, әрбір сабағын, әңгімесін тәрбиеден бастау керек. Тәрбие тек қана бүкіл біздің жетістігіміздің көрінімі, сол қоғамның айнасы. Қоғам қандай болса, олында ұрпақтың да тәрбиесі солай болады. Біз зайырлы қоғам дейміз, әлеуметтік қоғам дейміз, құқықтық мемлекет дейміз, демократиялық қоғам дейміз. Демократияда зайырлы ұғымдардың барлығы сол қоғамның сипатына байланысты. Қазақстан қоғамы ол тек қана бір қазақ халқының құндылықтары емес, Қазақстан мекендейтін барлық халықтардың ғасырлар бойы жинаған құндылықтары, жалпы адамзаттық құндылықтар негізінде қалыптасқан ұлттық құндылықтар, сол ұлттық құндылықтар негізінде қалыптасқан қоғамдық құндылықтар Қазақстан мемлекетінің ең басты байлығы. Президентіміздің де осы саяси, экономикалық, әлеуметтік саладағы жүрген реформалардың нәтижесі ең бірінші адами факторға байланысты екендігін көрсетеді. Енді бұл салада біз көп мәселелерді айтуға болады. Бүгінгі хабарға үлкеніміз де, орта буын да, мынау жасөспірімдер де қатысып отыр. Сондықтан әрбір пікіріміздің астарында тәрбие, адами мәселе тұру керек деп ойлаймын. Аман Қапанұлы, айтыңызшы, қоғамдық сананы өзгерту мақсатында белгілі бір жұмыс барысы жолға қойылған ба? Армысыздар, құрметті көрермендер. Бүгінгі тақырыбымыз кез келген қоғамда әрбір дәуірде үлкен өзек тақырыптардың бірі. Адал азамат қай қоғамда болмасын өте қажет. Қазір 20-шы ғасырдың басында да, қазіргі күнде де бұл өзек тақырыптардың бірі болғаннан кейін жаңағы бір қоғамда баланы ұрпақты қоғамға бейімдейтін идеология болу керек. Бүгінгі күнде де ұрпақ, жаңа ұрпақ, қазір ұрпақтар алмасу кезеңі мына қоғамда белең алып жатыр. Сондықтан біз қазір ұрпағымызды қай уақытта қоғамға қажетті ұрпақ ретінде тәрбиелеп отыруымыз керек. Ол үшін отбасында, қоғамда, білім беру мекемелерінде үнемі
жүйелі түрде тәрбие процесі кәсіп жату керек. Сонда ғана жаңағы қоғамға қажетті ұрпақ ертең адал ұрпақ қоғамда қалыптасып шығады. Ол үшін жаңағы құндылықтарды ойына сіңірген жас ұрпақты үнемі қадағалай отырып, аға буын келесі бір қоғамға бейімделген жаңа ұрпақты үнемі тәрбиелеп отыру керек. Мысалы үшін айтатын болса, жаңағы қай уақытта қарасақ былай дейді. Аға буын қай уақытта жас ұрпақтың келешегіне алаңдаушылықпен қарайды дейді. Ол рас, қарасаңыз 20-шы ғасырдың басында да жаңағы жастарды бір қоғамға кейіннен бейім болмай қалатындай болып көрініп, ертең бір өмір сүре алмайтындай болып көрінген. Жоқ, 20-шы ғасырда белсенді жастар болды, ғылымды да өркендетті, өнерді де жаңағы барлық салада да мықты азаматтар болды, қоғамды алға бастырды. 20-шы ғасырдан кейін міне 21-шы ғасырға аяқ басып отырмыз. Онда да осындай үлкен проблема, аға буын кейінгі жас өрендерге, жас буынға осындай бір алаңдаушылықпен қарайды. Е, бұл алаңдаушылықтың өзі заңдылық болу керек. Қазір де дәл осындай бір алаңдаушылық қоғамда бар. Өйткені ұлттық құндылықтарды келетін жаңағы ұрпақтан ұрпаққа жалғасқан дәстүрлі жаңағы тіл, дін, діл, күнделікті ұлттың дүниетанымы өзгеріп, алдыңғы бір уақыттарда осы бір қоғамға өте қажетті ұлттың ерекшелігі, осы бір қоғамның ерекшелігі жойылып кететін деп көрінеді. Жоқ, ол алдағы уақыттарда да тек аға буын жаңағы жас буынға үнемі тәрбие берудің арқасында ол жас буынның өзегіне, өзінің дүниетанымын танытып, бабалардан жалғасқан жаңағы құндылықтарды өзегіне салып беретін болса, алдағы уақытта ешқандай жастар адаспайды. Білім ол қай уақытта дамып, жастар өзінің жаңағы даму көкжиегі кеңейіп, кез келген қоғамның жастары бұрынғы ұрпақтан қарағанда білімді көп алатын ол заңдылық. Бірақ жаңағы өзегінен ажырап кетпеу керек. Ол үшін мемлекеттік идеологияда жұмыс істеп тұру керек. Мемлекеттік идеология дегеніміз жаңағы бір қаттанту немесе жаңағы бір сол ұлттың тілінде ғана сөйлете беру емес. Ол бабалардан қалыптасқан жаңа тарихты бойына сіңіру, сол ұлттың ұрпағы екеніне мақтана білу, сол анау тарихты болған оқиғалармен өзін сол жаңағы ұлттың ұрпағы екендігін жаңағы бір басқа бір әлемде мақтаныш ете білу, оның ар жағында ұлттық намыс, жаңағы ұлттық ар ождан, жаңағы өзіміз Абай атамыз айтады ғой, ұрпақты үш ақ нәрсемен тәрбиелейік дейді. Жаңағы ұят болады, обал болады, сауап болатымен ұрпақ тәрбиелеп өткіздік дейді. Осының негізінде кейінгі ұрпақты да біз тәрбиелеп жеткізуіміз керек. Сонда ол жаңағы үшеуінің негізінде қалыптасатын тұжырым бұл адамгершілік. Осы бір адамгершілік болатын болса, кез келген идеология адаспайды. Қазір қайтарымыз осындай. Жақсы. Енді жастарда сөзге тартып көрейін. Адал азамат дегенді қалай түсінесіздер? Сіздерді бүгін шақырып отырғандарыңызға көптен көп рахмет. Жалпы өзім жас кіші буын ретінде осы адал азамат дегенде мен не ойлаймын? Адал азамат деген ұғымға не кіреді? Біздер адалдық дегенді өзі қалай түсінеміз? Қазіргі қоғамда ол әлі де бар ма, адалдық дегенді неге келсек? Қазіргі қоғамда адал азамат деген ол адалдық деген ол барлық жерде болу керек деп ойлаймын. Мысалы үшін біз қазіргі таңда білім алып жатырмыз, білім алушымыз университет, Шәкәрім университетінде. Біздер осы түсті айтқым келеді. Адалдық ол білім алған жерде, жұмыс жасаған жерде, сен еңбек еткен жерде болу керек. Адалдық ұғымының өзінің негізі ауқымы кең ғой, біз ол туралы қазір мына жерде сарпылып сөйлей де береміз. Жалпы адал азамат ол өзінің ісіне тиянақты, және де өзгеге зиянын тигізбей, қоғамда ізгі жол қалдыратын, өзінің бір өмірін айқындай алатын жаңа таза жолмен, таза ниетпен, таза оймен. Мысалы үшін біздер осы түсті айтқым келеді. Біз жазғы сессия тапсырамыз, иә, қысқы сессия тапсырамыз. Сол кезде біз адалдықты сақтауымыз керек. Осы тұста осы адалдық деген ұғым үлкен рөл атқарады. Біздер өзіміздің жаңағы қарапайым сынақтарымызды адал тапсырып, мұғалімдермен арада тек адал жолда білім алып, айтады,
тәрбиесіз берілген білім адамзаттың қаршауы деп. Егер де біз егер ойымызға келгенін жасап, дұрыс қимылдар, дұрыс әрекеттер жасамасақ, адалдық болмаса, бұл кезде біздерде жаңағы осы шығыс өңірінің абай еліне үлкен сын деп білемін. Райхан ханым, сіз қалай ойлайсыз, иә? Я, айта кетерліктей, мен негізі Зәуремен толықтай келісемін. Адалдық деген сөзді біз негізі әр қырынан қарасақ та тәрбиеге келіп тіреледі деп есептеймін өзім. Жаңа ағаларымыз айтып кеткендей, расымен де сәби дүниеге келгеннен кейін ең бірінші орта ол отбасы. Және де отбасынан біз отбасында, мысалы, әлемге деген, өмірге деген көзқарас қандай, балаға да сол қалыптасады. Және де біз адамдармен қарым-қатынас барлығы да сол отбасынан басталады. Осы ретте Махмұт Мамырбекұлына сұрақ қойғым келіп тұр. Жастар арасында нағыз адал азаматты қалыптастыру жолында еңбек адамын алға тартуымыз керек деді мемлекет басшысы. Идеологияны қалай жүргіземіз еңбек адамына қатысты? Жалпы жастардың арасында бірінші кезекте осы адалдық мәселесі жөнінде айту кейде менің өз ойым, жеке бас пікірім арықта сияқты. Себебі біз мектепте де оқу орындарында да жақсы азаматтарға тәрбие береміз. Тәрбие, бағана айтып кеттік, тағы да отбасынан басталады. Қазақтың айтқан сөзі бар, ұядан өгірсе ұшқаннан соң өлесін деп. Сондықтан ата ана баласын әр уақытта жақсы бол, адал бол, еңбек ет, біреудің ала жібін аттама дейді. Сол қағиды жалғасу керек. Мәселе. Жастардың бойындағы ең басты мәселе тек қана өз білімдерін, университет алған білімдерін емес, өмірді де адамгершілік қасиетті қағидаларды өмірдің өзінен үйрену керек. Әрине, жас болғаннан кейін, адам болғаннан кейін көреді, естиді, біледі. Қоғамында кейбір жақтарында келеңсіз оқиғалар болып отырады. Оны жаңағы айтқан сессияға байланысты отыр ғой. Сессия кезінде болсын да кемшіліктерді азды болса да кездеседі. Жаңағы бір құмалап бір қарымай шірдет деген сияқты. Соны айтпа білмесе жаңағы жастарымыз оны айтпас еді. Сондықтан бұл мәселеде біз тәрбиеде әрбір ісімізге жауапкершілікпен қарауымыз керек. Жоғары мектептің ең басты міндеті тек қана мынау заман талабына сай бүгінгі ғылым мен білімнің жаңағы жетістіктерін пайдаланған жаңа сипатты маман тәрбиелеу емес, ең бірінші адам тәрбиелеу керек. Қай қоғамда болмасын, адами фактор шешуші рөл атқарады. Қоғамның бүкіл мәні, сипаты ол адам, адамның қасиеті, адамның қайраткерлігі, адамның болмысына байланысты. Болмыс деген мәселенің астарында көп нәрсе жатыр. Ол тек қана кәсіби шеберлік емес, бірінші адамның қасиет. Адами қасиет қалыптастыру ол бүгінгі күннің ең басты міндеті болып табылады. Оқу орындары жаңағы алғашқы жұмыстарын тәрбиеден бастайды. Алғашқы бірінші курсқа түскен студенттерді университетпен таныстырып, оқу орындармен таныстырып, кітапханамен таныстырып, оның кейін кім сабақ береді, қалай сабақ береді, осының барлығы жаңағы тәрбиемен басталу керек. Бүгінгі жастарымызға мен сенемін. Себебі бұлар бүгінгі заман ағысына қалмай жаңаша ойлайтын, ертең осы мен алған білімім, дипломым, білімі 3-4 жылдан кейін маған қызмет жасауға жарай ма жоқ па деген мақсатта жұмыс жасау керек. Ал соның қатарында тек диплом емес, ең бірінші мен қандай адаммын, мен кіммін, жаңағы абай ойшылдың айтқан сияқты толық адам деген мәселеге сай болу керек. Толық адам тек қана жаңағы адам жан дүниесі емес, адамның бүкіл болмысы. Осы мәселеде біз әрбір күнімізді, әрбір тәрбие сағатымызды, оқу процестерін осы адами болмыспен қалыптастыруымыз керек. Ұрпақ тәрбиесі ол үздіксіз жүретін үдеріс жаңағы. Сондықтан ұрпақ тәрбиесінде әрбір азамат, әрбір оқытушы, әрбір қызметкер, әрбір үлкен адамдар, үлкенді болсын, кіші болсын, тәрбиелеу керек. Сол тәрбие арқылы біз саналы ұрпақ тәрбиелейміз деп ойлаймыз. Осы жерде қоса кетсем болады ма? Мына жаңағы айтамыз ғой, жастарға адалдықты қалай тәрбиелейміз дегенде Махмұт Мамырбекұлының бір жаңағы айтқан сөздері, 4 жыл білім алғаннан кейін қайда барып жұмыс істеймін, кім боламын деген емес. Жаңағы Әлихан Бөкейхан айтады ғой, елге қызмет білімнен емес, мінезден дейді. Мінез дегеніміз жаңағы сіздің қойған сұрағыңызға да жауап болып келеді. Мінез дегеніміз идеология. Бүгінгі күннің идеологиясы осы мінез қалыптастыру керек. Біздің жасалып жатқан қоғамда қазір кейбір жаңағы айтайық
келеңсіздіктер, сыбайлас жемқорлық деп жатамызды, осының барлығы білімсіздіктен жасалып жатқан жоқ. Білімнің бар бір ерекше қажеттілік жағдайында пайдаланғаннан шығып жатыр осының бәрі. Сондықтан қазіргі жағдайда жаңағы елге қызмет білімден емес, мінезден дейді, мінез қалыптастыруымыз керек жастарға. Ол үшін не керек? Ол үшін мына жеке жас өренге тәрбие беруде білім берудің жаңағы ортасы екіге бөлінеді. Ол отбасылық тәрбие беру және қоғамдық тәрбие беру деген. Бір өкіндіретін жағдай, қазір отбасылық тәрбие беру мәселесі кейінге сырылып, біздің жастарымыз қоғамдық тәрбие беруге көп көңіл аударып жатыр да, отбасының өзі солай. Біреуге қарасаңшы, анаған қарасаңшы, ол да сөйтіп жатыр ғой, сен де неге сөйтпейсің, ол бүйткенде сен кімсің бе? Жаңа ұрдазық мінез қалыптастырады дағы, қоғамда осындай ахуал белең алып бара жатыр қазіргі күнде қарасаңыз. Екінші біреуді мойындамау, білімді мойындамау, қайткенде бір тамыр танысқа жаңағы бүйрегі бұрып тұру, қайткенде жаңағы оның ар жағы айланып келгенде сыбайлас жемқорлық қалып келеді. Адалдық жоқ. Сондықтан мен қоғамнан адалдық емес, отбасындағы адалдыққа тәрбиелеген бала қоғамда адаспай адал болып жүреді. Өйткені отбасында қарасаңыз, ата-анасы айтса, ол біреудің дүниесіне тиме, ол өзінің ойы, оған жолама, тиіспе, адал бол, өзің адал жолымен еңбек қыл, адал білім ал. Ең ар жағында баланы дұрыс армандай білуге үйрету керек. Бала арманына адал болу керек. Мен елге қызмет жасаймын десе, мен өнер адамы боламын десе дағы арманына адал болу керек. Сол жолда білім алса, сол жолда ол өзін қалыптастырып шығатын болса, ол адал азамат болып шығады. Қараңызшы өзіңіз, біз бүгінгі қоғамда әлем мойындап тұрған Абай атамыздан бастап тұлғаларыңызды қарасаңыз, олардың қалтасында ешқандай дипломы жоқ, 4 жыл білім алған жоқ, бірнеше диплом алған жоқ. Адалдығының арқасында әлем бүгінгі күнге дейін Абай арқылы қазақты танып тұр. Міне қазақтың мінезі, қазақтың дарқан мінезі ай деп. Біз адал болудың жолында сол кісілерді үлгі тұтуымыз керек. Жаңа айтады ғой, ар, ұждан. Соның арқасында біз ардың алдында жауап беретіндігімізді түсінуіміз керек. Шәкәрім атамыз айтады ғой. Ал ол жоқ болған жерде өздеріңіз көзіңізге елестетіп қарап көріңізші. Адал, жан жақты білімді, бірақ арсыз адам болса, ол адал болады ма? Адал болмайды. Сондықтан адалдықты мінезіне қалыптастыру керек жастардың бойында. Кез келген қызметке келген уақытта осы ең алдында тұрған, бебеулеп тұрған ең бір жоғары көрсеткіш осы адалдық болу керек. Ол мейлі басшы болсын, мейлі басшы болмасын, жаңағы айтайық, мына жастарымыз кейінгі мұғалімдер екен. Елдің баласын тәрбие беріп оқытатын жастар ең бірінші біліміне адал болу керек. Таза біліммен келіп тұрсаңыз, сіз ешқайда кетпейсіз. Одан кейін ішіңізде мінез тұру керек. Мана ұрпақты мен оқытуым керек деген адал ішіңізде міндет тұру керек. Мен ана алдымда отырған 15 баланы, 25 баланы оқытуым керек. Сіз міндетіңізге адал болыңыз. Жаныңызды беріп соған еңбек сіңірсеңіз, сіз өзіңіз біраз уақыттан кейін мәртебеңіз артады. Жаңағы сізді алдыңыздан адал білім алып шыққан ұрпақ сізді қай уақытта айтады ғой, бір әріп үйреткен ұстазға 40 жыл сәлем берді. Сәлем берді. Сіз 42 әріп үйретсеңіз, сізге біраз уақытқа дейін ол ұрпақ жаңағы мойындайды сізді. Мойындату үшін сізге білім керек. Айтайын дегенім, сіз білім алуға адал болыңыз, еңбек етуге адал болыңыз, міндетіңізді адал орындаңыз. Осы кез келген ол жаңағы мұғалім солай білім беретін болса, дәрігер де солай болу керек. Міндетіне адал болу керек. Қарапайым шопырдың өзі солай болу керек. Мына маған отырған жаңағы пассажир, мен екінші А нүктесінен Б нүктесіне дейін мен адал апарып тастауым керек деген міндетпен жүретін болса, әрбір қоғамның қызметкері, әрбір адамның қоғамның азаматы осындай адалдықпен, жауапкершілікпен қарайтын болса, жаңағы мемлекет басшысы айтады ғой, әділетті Қазақстанды бастау үшін адал азаматтар керек дейді. Адал азаматтар көбейетін болса, қоғамымыз алға әлі басады. Мен оған сенемін. Адастырмайды жастар қоғамды. Жақсы, енді жастардан да сұрайық. Мамандықтарыңызға адалсыздар ма? Болашақ мамансыздар, иә.
Өздеріңіз қалап түстіңіздер осы орнына, иә? Иә. Мен айта кетейін. Негізінен осы Шығыс Абай еліне мен негізі алыстан келдім. Атартып 2 күндік жолдан. Шәкәрім осы оқу бітіріп, ОБТ тапсырғаннан кейін алдымда таңдау болды. Мысалы үшін өзімнің сыр елінде Қорқытты таңдауыма болуы еді. Бірақ мен Шығыс елінде Дана Абайдың елін таңдадым. Мен Қызылорда облысы, Арал ауданы, соның қасында кішкентай Шемішкөл деген ауылдың тумасымын. Сонда 2 күндік жолды артқа қалдырып, осы Шығыс еліне келіп қалдым. Мен өз мамандығыма адалмын деп ойлаймын. Келешек ұлтты, яғни біздің ұлтымызды қалыптастыратын, ұрпақты тәрбиелейтін біз ұстаздар болғандықтан, қазірден бастап осы мамандығымды сүйіп, өзімнің жаңағы болашақ өмірлік миссиямды орындай алатыныма сенімдімін. Әрине, өмірде түрлі жол бар, түрлі таңдау бар. Осы айтады ғой Абай атамыз. Әрине, осы Шығысқа келгенде Абай атамыздың үнемі сөздері біздің ойымызға тұрады. Ұстаздық еткен жалықпас, үйретуден балаға деп, біз өз болашағымызда болашақ ұлтты тәрбиелейтін адам ретінде мен ешқашан жалықпаймын деп ойлаймын. Өз мамандығымды сүйіп, осы қазақ тілі әдебиет пәнін, яғни қазақ тілді көтеру мақсатында өзімнің елімді, өзімнің ұлтымды, өзімнің қазақ тілімді сүйгендіктен мен осы мамандықты жаңылмай таңдадым деген сенімдемін. Жақсы. Толық адам концепциясын құрғанда Абай Құнанбайұлы кейіннен осы келер ұрпаққа толық дәріптеп кетті. Кейіннен мемлекет басшысының өзі осының ішінен адал азамат деген тұжырымдаманы шығарып отыр. Толық адам қалыптастыру мақсат па? Адал азаматты көрсетуіміз керек пе аға қоғамға? Бірінші кезекте меніңше адал азамат қалыптастыру керек. Адал азамат дегеннің астарында барды жақтар жатыр. Ол адами болмысымен, жаңа айтып өттік, бүкіл келбетімен, біліммен, қоғамда алатын орнымен, жекесімен халыққа да, қоғамға да, ортаға да үлгі болу керек. Сол арқылы адами фактор шешуді атқарады. Қоғамның бүкіл жаңағы экономикалық мәселенде, әлеуметтік мәселенде, рухани мәселелерді шешу үшін бірінші кезекте адамның рөлін қарастыру керек. Егер жақсы маман болмаса, жақсы ұрпақ тәрбиелеу мүмкін емес. Жақсы маман болмаса, ол еңбектің жетістігі де, еңбектің жемісі де болмайды. Жақсы маман болмаса, қоғамда қатынастарды дұрыс қалыптастыру мүмкін емес. Біз Қазақстан мемлекеті, бұл жағдайлар айтып кеттік, көп ұлт мемлекет, бірақ көп ұлт емес, бұл мемлекет құраушы қазақ халқы және оның маңайына топтасқан қазақстандық азаматтар бар. Солардың бойының барлығында бірінші кезекте адамзаттық құндылықтар, ұлттық құндылықтар, қазақстандық құндылықтарды қалыптастырып отырып, жаңа сипатты қоғам, оның адал қызметкері, азаматтарды тәрбиелеуіміз керек. Біздің елімізде де бойынша осы Семей қаласында Абай өңірінде жаңа студентінің мұғалім қызымыз жақсы айтып кетті. Қорқыт елінен болса да қазақтың ұлыларының табан тиген Абай шәкәрім Мұхтар Сәтбаев өскен өңірден біліп алғанына қуаныштымын деп. Мен де қуаныштымын. Біздің өңірге қаламыздағы білім ғылым ордаларының осындай республикалық әлемдік деңгейде мойындалып отырғандығында. Сондықтан қазақ даласына қай жерінде болмасын ұрпақ тәрбиесі бірақ мақсатта болу керек. Мен кіммін, қандай адаммын деген сұраққа әрбір жас өзі жауап беру керек, соған үнемі ізденісінде болу керек. Философияның ең басты мәселесі өзі сонда. Тек қана философия тұрғыда емес, әрбір адам жеке дара тұлға іші ашылмаған құпия. Сол ашылмаған құпияны анықтап көрсетіп үшін адам өзінің бойында бүкіл мүмкіндіктерді, физикалық мүмкіндіктерді, әлеуметтік мүмкіндіктерді, барлығын, жан дүниесін ашып көрсетіп білетін адам тәрбиелеуіміз керек. Ол біздің жастарымыздың қолында бар. Қазір уақыт өзгерді, заман өзгерді. Мысалы 20-шы ғасырдың студенттері мен 21-ші ғасырдың студенттерін салыстыруға болмайды. Себебі құндылықтар өзгерді. Әлемдік дамудағы тенденция, мынау жаһандану дәуірі, әртүрлі материалдары болып жатқан жағдайлар, саяси қақтығыстар, мына экономикалық дағдарыстар, нарық қыспағындағы Қазақстанның өз ішінде, өзіміздің облысымызда да кейбір мәселелерді жастарымыз да, үлкендеріміз де көріп отырамыз. Осы мәселені тек қана алдыңғы буын ұрпақ емес, жастарымыз да ойландырады. Сондықтан осыған сол тарихтан, кемшіліктен шығудың жолдарын бірлестіріп қарайтын болсақ, жастарымыз өзін өзі тәрбиелейтін болса, біздің қоғам әр уақытта алға басады. Міне біздің басты құндылығымыз адам деген атты
осындай мәселелер жөнінде ойланып отырып жауап беруге болады. Аға, сонымен қатар мемлекет басшысы үнемдеу керек деді. Үнемдеу керек деген ол қай мақсатта айтты? Үнемшіл болу керек деді. Енді табиғаттың берген сыйын оң-соң пайдалануға болмайды. Мысалы, жердің астындағы да байлық, сізде байлық, сонда тұрып отырып, біздің жаңағы даму деңгейіміз индексі бойынша, халықаралық деңгей бойынша, Қазақстанның жалпы әлемде 200-ге жуық мемлекет болатын болса, даму индексі бойынша қазір 60-70 орындарымыз аралығында екенбіз. Ал сонда Қазақстанның мұнайы, Қазақстанның темірі, Қазақстанның астығы ол мәңгілік емес. Біз оны бүгінгіні ойлауымыз керек. Болашақ ұрпаққа қалдыруымыз керек. Ол үшін бірінші экология мәселесі, табиғат қорғау мәселесі, суды үнемді пайдалану мәселесі, жалпы байлықтарымызды үнемді пайдалану мәселесі. Ең бастысы соның бәрін шешетін ең бірінші адами фактор. Адам үнемдейтін болса, үйде үнемдеу отбасын басылады. Мысалы, үйге кірген кезде светті жағып, балаларға, мысалы, үлкенге де кішіге де, анау комнатаға өткенде келесі светті өшіріп қойып, ол да үнемді. Судың өзінде үнемді пайдаланып, бұл енді жаңағы дүние қозып мәселеміз, баланы жастайынан, отбасынан түсіне үнемділікке үйрету керек. Бұл бір мәселе. Екінші мәселе, адами факторды біз көп нәрселерде бәрін үнемді қоймамыз керек. Балаға тәрбие беруде бүгінгі күні ата-ана мемлекеттік жаңағы грант арқылы оқып жатыр. Кейбір ата-аналар жаңағы грант келінбеген азаматтарда ақшасын төлеп оқытып жатыр. Ол үнемдеп отырған жоқ. Ертең қайтады дейді. Бұл біздің енді жастарға деген ата-ананың жаңағы инвестициясы. Ертең қайтатын инвестиция. Сонда тек қана мамандық мәселесінде емес, менің ұрпағымның тәрбиесіне де қарау керек. Ең бірінші тәрбие мәселесі адами фактордың ең басты құны сержіне жаңағы өзегі деп айтуға болады. Адал азамат қалыптастыруда біз айтып жатырмыз, қоғамда күш салу керек, ортада. Сонымен қатар ең бастысы ол ата-ана. Адал азаматша деп тұрған жоқпыз, біз адал азамат деп тұрмыз. Азаматша деген енді қазіргі уақытта ортақ ұғым ғой, азамат қалыптастыру керек деген. Әке жауап беру керек пе, ана көбірек жауап беру керек пе? Бұл жөнінде бөліп қарауға болмайды. Жалпы ұрпақ тәрбиесінде оның қай жаны болса да әкенің де ананың да рөлі зор. Енді біздің енді шығыс менталитеті, қазақи менталитетте әкенің рөлін жоғары қояды. Жан ол да дұрыс, бірақ мал таппайтын еркек азамат жоқ, құрарын айт дейді. Береке бірлікте, ынтымақта меніңше анаға байланысты. Мен өзім көп балалы отбасында өстім, сонда шешеміздің әкеміз қатал болған жоқ, анамыз қатал болған жоқ, бірақ кейбір жерде балалықпен бір жаңағы оқас оқшау жағдайлар болып қалатын болса, ай болды, тоғар, қазір әкеңе айтамын дейді. Әкемізді ұрып соқпайды. Бірақ әкеміздің сұсымен қоғамды біз оны тәрбиелендік. Бір-бірімізді тәрбиеледік. Үлкен кішіні, кішілік, одан кейінгісін осы аяқты үнемшілікті осыдан басталды. Тәрбие мәселесі де әке мен ананың рөлін шектеуге, бөліп тастауға болмайды. Әрбіреуінің өзінің атқаратын орны бар. Қоғамда солай. Тағы да қосыла кетсек, ұрпақ тәрбиесінде ата-ананың бөліп қарастыруға болмайды. Мауырбекұлының айтқанымен толықтай келісемін. Себебі ұрпақ ол сенікі менікі деген емес, ұрпақ жаңағы отбасының жалғасы. Бұл жерде қарасаңыз, тұлға қалыптастыру, үлкен қоғамдағы мәселе осы тұлға қалыптастыру. Жаңағы айтып жатырмыз ғой, әкең келе жатыр. Әй, әкең айтам, мектепте де солай болатын, бұрынғы біздің мұғалімдеріміз айтатын, ертең мен сені осындай қандайда бір тәртіп бұзатын болсаң, ата-анаңды мектепке шақырамын дейтін. Бұл жаңағы әкеміздің қоғамдағы рөлін арттырғанымен, біз қазір қазақ қоғамында ананың рөлі ерекше жоғары, жауапкершілігі де жоғары. Ананы қарасаңызшы, үйде ұқыптылыққа тәрбиелейді, тәртіптілікке тәрбиелейді, әкесін жаңағы үлгі ете отырып, әкең келе жатыр. Әкең айтам деумен қоса, оны ұқыптылыққа, жаңа сіз айтқандай, үнемшілдікке үйретеді. Әй, тамағыңды дұрыстап іш, сабағыңды қара, дұрыстап киін, ұқыпты жүр, үстіңді кірлетпе деудің өз көпшілігі ананың аузынан шығатын жаңа тәрбиелер. Мына балаларымыз біліп отыр ғой. Мамалары осы балалардың жаңа айтып отырады. Таза киін, таза жүр, сабағыңды дұрыстап оқы, дұрыс сөйлесеңші. Мінезді де қалыптастырып беретін ата-анасы, соның ата-анасы ішіндегі анасы, дұрыс сөйле. Мысалы үшін,
Konak келген кезде дұрыс сөйле. Атаң келет, көршілермен дұрыс сөйлес. Елдің алдында дұрыс жүр. Сені бәленбайдың баласы дейді ғой. Теудің өзімен баланы жауапкершілігі артып отырып, жаңағы аналары, әкелері қоғамға сай азамат ретінде тәрбиелеп шығарады. Бұл енді жаңа мен айтқан қоғамдық тәрбиеге, қоғамдық ортаға адам тәрбиелеп бейімдеу ғой. Жаңағы енді пікір талас болып жатқаннан кейін әртүрлі ойлар айтылып жатқан соң ойыма келіп тұр. Мына ұлттық құндылықтар, қоғамдық құндылықтар, жаңағы әлемдік құндылықтар бар ғой. Біз осының күшеуінде бойымызға сіңіріп отыруымыз керек. Өйткені Қазақстаннан шыққан әрбір жас ұрпақ, жас жаңағы азамат әлемге барғанда да мойындап тұру керек. Таң қалып, о, міне мынау қазақтың азаматы екен ғой, Қазақстанның азаматы екен ғой деп. Соған ұқсағысы келіп тұрса, ол үлкен жетістік біз үшін. Әйін керісінше болатын жағдай болса, егер мынау жаңа Қазақстаннан келген екен ғой деп бір менсінбей қарайтындай жағдайды біз оны өзіміз жасап аламыз мүмкін. Оның да жаңағы элементтері өте көп. Ол білім, ол мінез, ол жаңағы этика, осылардың бәріне жатады. Бұл жолда біздің ата-анамыздың бөліп жаратын қызметі жоқ. Бұл жерде ата-ана бірдей қарайды. Ол тәрбие береді, ол жаңағы білім береді, ол ертеңгі өмірге дайындайды. Мысалы үшін жаңа мына қыз балалар жанымызда тұрғаннан кейін қыз баланың өзін жат жұрттық тәрбиелеу қарасаңыз. Ер баланы ертең қоғамның асыраушысы ретінде тәрбиелеу, отбасының асыраушысы ретінде тәрбиелеу, оған деген сондай жауапкершілік артып үйрету, қыз баланыға ертең қорғаншы ретінде ер баланы тәрбиелеп шығару, отбасының ұйытқысы ретінде қыз баланы үйрету. Бұл да жаңағы ата-ананың ортақ міндеті. Тек қана сен қызды сен тәрбиеле, ұлды мен тәрбиеле деген әңгіме жоқ. Сондықтан да ұрпақ тәрбиесі ортақ міндет деп есептеймін өзім жеке пікірімде. Ағаларымыздың сөзінен қазақтың бір мақалы есіме түсіп тұр. Айтады ғой, қазір айтады ғой, сүйреп қосқан тазы түлік алмайды деп. Сол осы жерде айта кетерлік жайт, менің ойымша әр адам өзінің осы өмірдегі позициясын білуі керек, және де оны ата-анасы балаға сіңдіруі керек. Мысалы, және де менің ойымша ол барлығымызға бір, ол адамзатқа пайданы тигізу. Осы кезекте айтып кетерлік жағдай, ол мысалы біздің мамандық таңдауымыз. Бұл мамандық таңдауға бізге ата-анамызды себепші болды. Осы ұстаздықты таңдау, келешек ұрпақты тәрбиелеу деген сияқты. Мысалы, менің ата-анам 30 жылдай болды уже шәкірт тәрбиелеп келе жатқандарына, және де мен сол кісілерден үлгі алып осы мамандықты таңдап отырмын. Иә, осы тұста 90 ауыз сөзінің тобықтай түйіні біз бағаналы айтып жатырған әділетті қоғам, адал азамат, үнемшілдік, идеология, мінездің барлығы осы отбасынан басталады. Отан отбасынан басталады, бекер айтпайды ғой. Егер біз отбасымызда дұрыс тәрбие алсақ, дұрыс ілім алсақ, ата-анамыз тарапынан берілетін жақсы мінездерді, яғни қасиеттерді өз бойымызға сіңіріп өсе алсақ, және де оны сіңіріп қана қоймай, өзіңнің өзге елде, жаңағы айтқандай өзге жұртта соны көрсете алсаң, сол немен жүре алсаң, сенің ол тектілігің, сенің ол жаңағы мінезіңе қалыптасқан. Айтады ғой, сөйлеу өзің әдетіңе, одан мінезіңе айналады деп. Сондықтан да бізге дұрыс сөйлеуді, дұрыс жүруді, қоғамда адал азамат, үйінде үнемшіл бала болуды үйрететін ата-анамыздың осындай жаңа тәрбиесін алған неде әділетті қоғамда адал, яғни еліне пайда беретін адал азаматта осы жерден бастады. Отбасында не көрсең ұшқанда соны ілесің деп ағам жақсы айтып кетті. Сондықтан да біз тәрбие тал бесіктен, отбасымыздан жақсы үлгі тәрбие алсақ, онда қоғамда да соны біз көрсетеміз. Қоғамда қазіргі таңда, яғни қозғалып жатқан мәселелердің осы барлығы жаңағы сыбайлас жемқорлық деген сияқты, адалдық, әділеттілік деп, әділетті Қазақстан, жаңа Қазақстан жоқ, жаңа Қазақстанды біз өзімізден бастауымыз керек. Әрбір тұлға өзінің жаңағы жаңа Қазақстанға егер де болған қаласа, өзінің тәрбиесінен, өзінің құндылықтарынан, адалдығынан бастау керек деп санаймын. Сіз сонау Қорқыт жерінен, бабамыздың жерінен келдіңіз ғой. Иә, отбасыңыздан тәрбие алдыңыз, Қызылордадан Семейге келдіңіз. Осы уақыт аралығында біздің қоғамның
қаласынан, яғни Абай облысынан не үйрендіңіз? Әрине, екі әрелдің салты басқа, еті қарағасқа деп бекер айтпайды ғой. Біз оңтүстік, яғни біз мен Арал теңізі негізі батысқа жақын, сол батыс пен оңтүстіктің ортасында тұрған әрине айтады ғой. Бізде де аралдың табанынан су кеткенмен адамның жүрегінен жыр кеткен жоқ деп. Осы Абай елінде де жыршы талай яғни тілдің, яғни сөздің, сөз ауыр көмекей адамдарды көріп жатырмын. Бізде сол жағымен ұқсас. Әрине мен көп нәрсе үйрендім. Шығыс әрине шығыс дегенде Алаш ордасы, біздің одан Абай және Шәкәрімнен басқа тұлғалар есіме келеді ғой. Сол сияқты олар неяқтан яғни мықты мінез бар. Бұл шығыста яғни бізде енді сәл сыпайы ілтипатпен сіздерде нақты-нақты бетке айтатын мінез, яғни мінез қалыптасқан. Сол жағынан сәл пісіп, осы жақта қайраттанып, шынын айтқанда, Абай елімізден, яғни бәрібір де аурасы бар ол. Сен шығыстамын деп, Абай елімдемін деп, кеудеңде келіп жүретіндей, мақтанып жүретіндей, қазір енді бір сәл қатайып, яғни қайраттанып жүрген жайымыз бар. Сондай Атың кім? Зәуре. Зәуренің айтқанына осыдан бір екі жыл бұрын үлкен жиын болды. Қазақстанның психологтарын жиналды, отбасы тәрбиесіне байланысты. Осы адал ұрпақ қалыптастыру, сауатты, салауатты ата-аналар қалыптастыру мәселесі жөнінде үлкен мына Абай кітапханасында жиын болды. Сол жиында бір екі күн үлкен форум болды. Бүкіл Қазақстаннан келді. Сонда екі күннен кейін шығарып салып жатырмыз ғой жаңағы. Әуежайда шығарып салып жатсақ сонда айтады. Абай еліне келіп, біраз дүниені үйретіп кетсек деп келгенбіз, ата-аналарға, жаңағы мұғалімдерге көп нәрсені үйреніп қайтып бара жатырмыз деп. Психологтар айтады да. Мына баламыздың айтып жатқаны рас. Бұл жерде мінез бар. Бұл жерде тіл тазалығы бар. Мен өзім солай қабылдаймын, өйткені басқа өмірлерге қарағанда жаңағы мына баламыздың да сөзінен сезіліп қалады. Яқтан, бияқтан деген сөзді біз көп қолданбаймыз, таза сөйлейміз. Мінезіміз солай, расында да таза айтамыз, нақты айтамыз, әлгі сұлдыртпаққа салмаймыз. Одан кейін енді қалай деу керек, тура, турасын айтамыз ғой бізде. Біреудің көңіліне қарап, болмаса бір кейінге сыру деген бізде жоқ. Бүгін қалай бар солай айтамыз. Бұл енді бізге шығыс өңірінен қалыптасқан мінез шығар. Жаңағы психологтар айтады, бұл сіздердің бір басқа өңірлермен салыстырған ерекшеліктеріңіз осылай екен деп. Қосымша айтайын деген осында. Бір жыл ішінде осы ерекшеліктеріңізді байқап қалдым. Әрине біздер айтып жатырсыз ғой, неге салмаймыз деп. Иә, мен шығыста тіл тазалығы бар екеніне мойындаймын, бар. Бірақ кейбір диалекттерде рөл ойнайды, ойнамайды емес. Сыр елі, жыр елі, сондықтан да бізде де тіл тазалығы өте жақсы сақталған. Мен оны мойындаймын. Әрине шығысқа сөз жоқ. Зәуре қызымыздың, баламыздың айтқан сөзінде басында, шығысында өзіне тән әдет құрып салт дәстүрі бар. Осы құндылықтардың барлығы жинақта келе, жалпы қазақстандық құндылықтарды біздің қоғамның ең басты міндеті адал азамат тәрбиелеуге қызмет жасау керек. Жақсы, мемлекет басшысы тағы да бір сөзінде мемлекет басшысын мадақтаудан гөрі жұмысты адал атқарып, халықтың алдында абыройлы болу әлдеқайда маңызды деген еді. Бұл сөздің өзі адал азамат феноменін қалыптастырып тұрған жоқ па деген ойға келеміз. Сіздер қалай ойлайсыздар? Әрине солай, өзіңіз қараңызшы. Жаңағы біреуді мадақтай бергенмен одан оның қызметі өзгеріп, оның сапасы артып кетпейді. Бұл мейлі мемлекеттің басшысы болсын, бұл мейлі қарапайым қызметкер болсын. Әркім, мен бағанағы айтқанымдай үнемі айтамын, кез келген жаңағы айтайық, бір шеге түзу қақсаңызды адал қағу керек. Сонымен жауапкершілікпен қарау керек. Мен көше жөндеп жатқан азаматтарды да кейде ойлаймын, осы жолды шіркін-ай маман болып осыны аяғына дейін жеткізіп, осыған жауапкершілікпен қараса ғой, ертеңгі күні осының қызығын көретін едік деп. Бірақ аяғына дейін жетпей қалып жатады. Медицинада да солай қарасаңыз, кейде бір жауапкершілік жетпей жатады адамның. Білімсіздіктен емес, білімі бар. Айланып келген кезде бағанағы мен айтқандай өзінің қызметіне адал болмаудан біз көп теперіш көріп жатырмыз қазір қоғамда, қиыншылықтар көріп жатырмыз. Алдыңғы қатарлы озық мемлекеттердің алға озуының бірден бір себебі осы. Білімсіздіктен біз олардан кейінгі орында тұрған жоқпыз. Олар білімі артып кеткендіктен емес, олар сол өзінің мамандығына деген адалдығы, жауапкершілігінің арқасында осыған барып жатыр. Ол мемлекет басшысы болсын, ол
ustaz bolsun, bol dergeri bolsun, bol inžener bolsun, kez gelgen adam madaktaudan görü adaldıkka boyaldıru kerek, soğan üyrönü kerek, sol salada özünün ömürün arnau kerek soğan. Özünüz karapayım elestet körüngüzçü. Öner salsın, sportka adal emes, jağ sportsmen jağ bilikke anege jetü mümkün ba? Jete almaydı ol nege? Öner salasındagı adam. Özünüz әлемді мойындатып тұрған Димашты қараңызшы. Ол сол салаға жанын салып еңбек қылмаса, еңбегіне адал болмаса, оны сырттай мадақтаумен ол Димаш бола алады ма? Бола алмайды. Кез келген қазір жас ұрпақ осындайды айтып отырам мен. Спорт саласы, өнер саласы, ғылым саласы. Ғылымға адал болыңыз. Нәтижеге жетесіз. Өнерге адал болыңыз. Нәтижесіне жетесіз. Жаңағы мен балалар ұстаздық жолына келіп тұрғаннан кейін айтам, көбінде енді сол салада жүргеннен кейін қоғамда мұғалім көп, ұстаз аз. Ол бүгін қалтама дипломды алдым, ертеңнен бастап ұстаз болдым деген болмайды. Немесе дипломы жоқ адам ұстаз болмайды деген де болмайды. Иә? Ол ана үлкен ұстаз адамдармен сөйлесіп отырамыз, ол экономист болуы мүмкін, ол дәрігер болуы мүмкін, бірақ ол мықты ұстаз. Шәкірті бар соңынан ерген. Мойындайды, сол кісіні үлгі тұтады, сол кісі сияқты болғысы келеді. Міне, бұл да адалдық бір ерекше көрінісі. Осындай болуға адам тырысу керек. Вот сонда қоғам алға басады, адал ұрпақтар көбейеді, қоғамымыздың сапасы артады. Адам капиталының сапасы деген қайда? Осы жерден шығады адам капиталының сапасы. Міне, осыны айтқым келеді. Адам жоқ. Мен жаңағы Амақапаның соңғы сөзінен бастағым келеді. Ұстаз мәселесі. Өмірдің өзі ұстаз. Біз өмірді тек қана кітаптан анау аудиторияда дәріс берген мұғалімдерден емес, өмірдің өзінен үйрену керек. Алған теориялық білімдерді қоғамда, ортада өзіміздің мамандық саламызда дұрыс қолдана білетін болсақ, сұранысқа сай білім алсақ, соның өзі ең басты қажеттілік. Екінші мәселе жаңағы орысы мақтану дейді. Халқымыз айтады, жақсының жақсына нұр тасын дейді. Егер мақтауға тұралық болса, мақтау керек. Ал орынсыз жағымыздан мақтайтын болсаң, ол әр уақытта апарып жаңағы жарға жығады. Сондықтан албат мақтаудың қажеті жоқ. Біз тағы да бұл адамы қасиет, жастардың бойындағы адамгершілік құндылықтар. Мысалы, 70 жыл социалист қоғам дәріптедік, идеология. Міне 30 жыл тәуелсіздіктен бері қарай, 30 жылдан астам жаңағы тәуелсіз қазақ елінің құндылықтарын қалыптасып отырмыз. Бұл да идеология. Біздің жаңаратын да, жаңа тұрпатты құндылықтарды қалыптастыратын да уақытымыз жетті. Бірақ сол құндылықтардың өзі біздің атадан балаға берген жаңағы ұлттық құндылықтар біз негізінен бастауы керек. Әрбір құндылықтар ұлттық құндылықтар. Ұлттық құндылықтар деген әрбір қазақтың, мысалы қазақ халқының, көшпенділердің өзіне тән менталитеті бар. Осы ұлттық құндылықтарымызды адамзаттық құндылықтармен қалыптастыра отырып адам тәрбиелесек, біздің қоғам әлемдік дамуда өз орнын алады. Экономикада да, әлеуметтік дамуда, саяси дамуда да ең басы адами фактор. Адами фактор әрбір қазақ менталитетте қазақ кім, қазақтың ұлы кім, қызы кім деген сұраққа жауап береді. Жақсы, құрметті сарапшылар, бүгін студиямызға келіп, еркін ой алаңында ой өрбіткендеріңізге шын жүректен алғыс білдіреміз. Абай атамыз айтады ғой, алдыңғы толқын ағалар, кейінгі толқын інілер деп, міне ұрпақтар сабақтастығын сақтай отырып, ағамызды орта буындағы мінекей өзіміз үлгі тұтатын Аман Қапанұлын міне жастарды шақырып, Махмұт ағамыздың керемет өнегеге толы әңгімесін де тыңдап үлгердік. Енді осы ретте біз хабарымызды қорытындылайық. Сіздерге көп-көп рахмет. Шын мәнде әділетті Қазақстанды құру үшін әрбір отандасымыз адал азамат болуға ұмтылуы қажет. Сонымен бірге жас ұрпақты адал азамат етіп тәрбиелеуіміз керек. Ұлттық бірегейлігімізді нығайтып, еліміздің жаңа құндылықтарын орнықтыру үшін жүйелі жұмыс жасау керек деген мемлекет басшысына тікелей санаға, қоғамға тәрбиелеуге адамды, оның ішінде адал азаматты тәрбиелеу барлығымызға жүктелген міндет. Еркін ой алаңынан еркін сөйледік. Келесі хабарда жүздескенше.